Қыркүйек түрлі түсті түске бай жыл мезгілдерінің ішіндегі аса көрікті айлардың бірі. Көктемде киген жылы киімдерімізді шығарып, қымтана күзгі бақта серуендейтін уақыт жетті. Өйткені күз келді. Қайырлы таң, құрметті көрермендер, бүгін дүйсенбі, қыркүйектің 8-і. Біздің бүгін хабарымыз Арбат Фест халықаралық жобасының аясында өтіп жатқан украиндық суретші Оксана Майстың көрмесін тамашалап, еліміздегі азық өндірісінің ғылыми зертханасы жайлы біліп, әлемнің мәдени жаңалықтарына қанығып, инновациялық қолда орталығын аралап, театрлар фестивалін көріп, керемет әсерге бөлене аласыздар. Таңғы дәмді шайдың қасына жиналған көрермендерімізге қайырлы таң дейміз. Ал енді 8-ші қыркүйекте өрнектеген оқиғалар тізбегіне кезек берсек. 1993 жылы 8-ші қыркүйекте Алматыда Мұраттас ғылыми зерттеу баспа орталығында ғұлама ақын Қожа Ахмет Яссауидің Диуани Хикметі қазақ тілінде жарық көрді. 1997 жылы Батыс Қазақстан облысының Орда ауылында Жәңгір ханның кесенесі ашылды. 2001 жылы Астанада Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақстан картасы атамекен деп аталатын жаңа этно-мемориалдық паркінің ашылу салтанатына қатысты. Бұл картада Қазақстанның барлық аймақтары қамтылып, еліміз аумағында орналасқан 100-ден астам нысан түпнұсқасынан айнымайтындай етіп көрсетілген. Олардың арасында қалалар, ондағы басқару мекемелері, мәдениет ошақтары, ірі өндіріс орындары, тарихи ескерткіштер қамтылған. 2006 жылы 8-ші қыркүйекте Моңғол ұлттық қоғамдық телеарнасында ТВ Толқын атты қазақ редакциясы өз жұмысын бастады. Теледидарлық бағдарлама қазақ тілінде аптасына бір рет эфирге шығады. Құрметті көрермен, жаңа күн табысты болсын. Мына бір әдемі ән өздеріңізге арнап қабыл алыңыздар. Жүректі әні Сам.
Жүректі әні. Құрметті өнерсүйер қауым, қазақ әдебиетіндегі жауһар жырларды халыққа жеткізудің жаңа жолын іздеу барысында Gaztube KZ порталы мен әдебиет порталының біріккен жаңа жобасы ақпан айында дүниеге келген еді. Әдебиетке жаны құштар жастарды қазақ поэзиясындағы жауһар жырлармен тәрбиелей отырып, патриоттық сезімге баулуды көздеген жобаның алғашқы нұсқасының форматы мен ұзақтығы өзгертіліп, жаңа деммен шығарыла бастады. Бүгінгі таңда барлығы 10-нан астам шығарылым портал қолданушыларының назарына ұсынылды. Кітап оқуға уақыты жоқ, күні бойы компьютерде отырып жұмыс істейтін көрермендерімізге үзілісте өлең оқып демалуына болатын естеріңізге саламыз. Қала күн жақындап келеді. Достық Плаза ойын-сауық кешенінің ашылу салтанатына орай ұйымдастырылып отырған айтулы шара көпшілігімізді ғажайып сезімге бөлері сөзсіз. Grand Exhibitions көрме залында өтетін Ван Гог тірілген суреттер көрмесіне шақырамыз. Ұлы суретші Ван Гог әлемін тамашалау мүмкіндігін жіберіп алмаңыздар. Ал Алматының Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер музейінде украиндық суретші Оксана Майстың «Мәдени жады» атты көрмесінің әлемдік премьерасы өз жұмысын бастады. Арбат Фест халықаралық фестивалінің аясында өтіп жатқан бұл жобаны қазақстандықтар бірінші болып тамашалау мүмкіндігіне ие болып отыр. Ары қарай әріптестеріміздің бейне сюжетіне кезек берейік. Суретші Оксана Майстың туындылары кәсіби қауымдастықтың жоғарғы бағасын алумен қатар қоғамда қызу пікір таластар тудырған еді. Шығармашылық ізденістер мен эксперименттерге жиі баратын суретші түрлі материалдармен қоса саналуан сурет салу техникасын қолданады. Көбінесе Украинада патенттелген өзінің жеке сурет салу техникасымен жұмыс істейді. Бұл туындылар негізінен ойға құрылған. Мынау әлемдік жаратылыс және адамзат баласының бұл дүниеге келгендегі мына бүкіл жер шарының негізгі түбі бір екен халықтардың. Бірақ кейін мемлекеттер, дін және басқарушылардың арқасында бөлініп кетіп кеткен мәдени құндылықтар қазір әр елде, әр үйде, әуенде, музыкада, тіпті ас үйде де оның сосынған бүкіл тұрмыста пайдаланып отырған ой өрнектерінде сақталған деп айтады. Соны көрсету мақсатында біз мынау қанша тілді, қанша түрлі, қанша әдет ғұрыпты ел болсақ та, халықтар болса да, адамдар болса да, негізгі түбіміз бір. Бірігу керек деген мен сондай философиялық ойды оқытым Оксана Майстың осы көрмесіндегі туындыларына. Қоғамдағы әлемдегі саяси оқиғаларға өзгеше көзқарас, пікір мен баға беретін суретші, олардың себебін адамзаттың жан дүниесінен, санасынан іздейді. Суретшінің бағытын біреулер жалында постмодерн десе, енді біреулер трансавангардты, нео-барокко немесе жаңа нәзіктік деп те атайды. Көрменің мәдениеттік код аталуынан суретшінің ішкі жан дүниесі, әлемді танып білудегі өзіндік көзқарасынан қарамыз. Ол алты құрлықты мекендеген барлық халықтың түбі, мәдениеті бір, адамзат баласы сол ақиқатты ұғынған кезде жер бетінде соғыс, бір-бірін қырып жою тәрізді қатыгездік тоқтар етті. Қазақ мал шаруашылығы және мал азығы өндірісі ғылыми зерттеу институтында ауыл шаруашылығы өнімдерінің сапасын сынау орталығы құрылды. Бүгінде бұл орталыққа сүт өнімдерінің сапасы қалай тексерілетінін әріптестеріміз баяндап береді. Ауыл шаруашылық өнімдерінің сапасын сынау орталығында сүттің химиялық және биохимиялық құрамы 22 көрсеткіш бойынша, яғни май, ақуыз, биологиялық белсенді заттар негізінде талданады. Сондай-ақ зертханада жаңадан сауылған сүттің микробтардан ластану деңгейі және қанның морфологиялық биохимиялық көрсеткіштерін анықтау жұмыстары жүргізіледі. Қазір біздің отандық сүтті бағыттағы сиырлардың қойылатын талаптарға сай, мәселен, сүттің майлылығы 3-6-3-8 пайыз аралығында болатын болса, ал сүттің ақуыздылығы 3-2-3-4 пайызға сәйкес келу керек.
осы көрсеткіштерді жаңағы айтқан заманауи техникалар, құрал-жабдықтар бойынша біз қадағалап отырамыз. Бұл зертхананың негізгі мақсаты мал сүтінің құрамын зерттеу, малдың асылдандыру жұмысын жүргізуге өз септігін тигізеді. Мына малдың жұқпалы емес ауруларын анықтауға үлкен септігін тигізеді. Сол арқылы біз малдың жағдайын білу арқылы біз оның сүтті өнім білігін анықтауға септігін тигізеді. Енді сонымен қатар мал етінің де химиялық құрамын анықтайды бізде. Мал етінің химиялық құрамын анықтап, оларды ғылыми зерттеу жұмыстары жүргізіліп жатыр сол бағытта. Биылғы жылы заманауи қондырғыларды пайдалана отырып, 9 мыңнан аса сүт сынамасының сапасы талданса, алда уақытта зертхана бұдан да көп мөлшердегі сүттің сапасын анықтайды. Таяу болашақта еліміздің бүкіл әлемдік сауда ұйымына енетіндігіне байланысты, қазіргі таңда еліміздің тауар өндірушілерінің өндіретін ауыл шаруашылық өнімдеріне, әсіресе мал шаруашылық өнімдеріне қойылатын талап күшейетіндігі белгілі. Сондықтан бәсекеге қабілетті өнім өндіру үшін еліміздің тауар өндірушілеріне біз сапалы өнім өндірудің әдістемелік көмек көрсетеміз және зертханалық көмектер көрсетеміз. Біздің негізгі бағыттарымыз ауыл шаруашылық өнімдерінің сапасын, оның ішінде ет және сүт өнімдерінің сапасын анықтау. Зертхана мамандарының айтуынша, жаңа технологияның арқасында генетикалық сараптама арқылы болашақта ірі қара малдың қаншалықты сүт, ет өнімін бере алатындығын анықтауға болады. Ардақты ағайын театрдағы әдемі қойылымнан кейін жаны ерекше күйге бөленген көрермен ғажап бір сезім шуағына шомылады. Өзінің өнерімен көрерменін бірде жылатып, бірде күлдіріп, өнерге ынтықтыра, өмірге ғашық ететін жан бұл актер. Өз де хас өнердің құдіретіне табынып, оған қалдықсыз беріліп, қызмет етіп келе жатқан таланттарымыздың бірі емес, бірегейі Ғабит Мүсірепов атындағы балалар мен жасөспірімдер театрының актрисасы, тамашаның тарланы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, Қазақтың ару қызы Лидия Тәжидинқызы Кәденова бүгін бізде қонақта. Қайырлы таң студиямызға қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, көңілге жаман емес. Тамаша, енді сіз өнердегі жолыңызды 1974 жылы профессор Рабиға Қаныбаева мен КСРО халық әртісі Ыдырыс Ноғайбаевтың шеберханасынан бітіріп, Қазақтың балалар мен жасөспірімдер театрының сахнасынан бастадыңыз. Нағыз актриса болып қалыптасу үшін сахна өнеріне келген жанның бойында ең алдымен қандай қасиеттер болу керек? Мен ойлаймын, ол еңбекқорлық пен шыдамдылық шығар. Және жақсы көру керек өзіңнің ісіңді, өйткені жақсы көрмесең көп нәрсеге шыдау қиын ғой негізі. Сондықтан шыдамдылық керек. Қай салада болмасын мұңай емес қой. Бірақ енді соның ішінде түсінігі аздау адамдарға театр өнері, жалпы өнер оңай дүние деп көрінуі мүмкін. Бірақ ол оңай дүние емес. Ол үлкен жауапкершілік, жүгіде ауруының алып жүретін. Әйтпесе, мысалы, халықтың жүрегінде, халықтың көңілінде қалу үшін ол өте қиын. Сіз Шекспирдің Гамлетінде Офелияны режиссер Қазақстан Республикасының халық әртісі Маман Байсеркенов, Смағұл Елубайдың «Аспаннан түскен адам» атты ересектерге арналған ертегісінде Ақсайтанды режиссер Нұрқанат Жақыпбай дәл осында жүздеген образға беріліп сахнаға алып шықтыңыз. Театрда образға ену деген ұғым бар. Сізге бұл қаншалықты қиын? Енді мысалы Офелияларды қазір енді біз біреулерге айтсақ, Офелияны ойнадым деп, ол жастар мүмкін сүймеуі де мүмкін. Бізде жас болғанбыз, бізде талшықтай бір алып тұрғанбыз ол кезде енді Офелия. Шында да Маман ағаның, Байсеркенов ағамыздың, Маман ағаның бір жақсы қойылымдарының бірі сәтті қойылған. Өйткені ол Гамлетті Қазақстанның халық әртісі, ол кезде жас еді, Алтынбек Кенжеков ойнады, ол Қазақстандағы алғашқы Гамлет, алғашқы Офелия болатын. Шында да халықтың көрерменнің көңілінен өте үлкен орын алды. Өкінішке орай сондай жақсы дүниелер ол кезде жазылып алынып қалмады да. Тіпті суреті де қалмаған екен, архивтерді қарап отырсақ қазір. Ал енді
аспаннан түскен адам деп отырса, енді ол менің көп рөлдерімнің бірі, өткен ол биге, әнге құрылған, ол жастықпен алынатын дүниелер. Ал енді сол 40 жылдың ішінде одан да үлкен күрделі рөлдерім болды. Мысалы, Махаббат мұңдағы, я болмаса Пай-пай жақсы байлары өзіме арналып жазылған рөлдердің бірі. Ең әдемі келіншек Қазақстанда енді мен солай қалдым, енді қалыптасып. Одан кейінгі енді бертін келе жаңағы сол апаларға көшкен рөлдерім болды. Ол Иран Ғайыптың Алтын Ажал спектаклінде мысалы кейуананың рөлі болды. Оңай емес, өте қиын рөлдердің бірі болды. Образға ену деген мәселе сіз үшін қаншалықты оңай немесе қиын? Мен ойлаймын, ол бәрібір өзіңнің табиғатыңнан кетесің, қандай болмасын өзіңнің табиғатың. Мысалы, мен әлгі тамашада ойнаған рөлдерім айтады екен көргеннен кейін, ойпырмай, мына кісіге жүрегінің түгі бар жігіт үйленеді шығар деп. Мысалы, мен ол рөлдерімде қандай жазылмасын, ол рөлдеріме де бір өзімнің жақсы қасиеттерімді қосып, я болмаса сол рөлдерімді ақтап алуға тырысатынмын. Ол жетіскеннен әйел үйде айқайлап, я болмаса бір шу шығарып, ол тегіне тегін болмайды ғой дүние. Сондықтан мені ақтап алуға, әйтеуір жұмсартуға, сол әйелдерді әйтеуір жақтауға тырысып. Сондықтан да болар енді, әйел енді шашын жұлып, айқайлап шолып, жек көрінішті көрінуге жақсы болып шықсын деп тұрсатын мен айтыр, қандай болмасын. Сол сияқты жаныңды бергеннен кейін, мынау бүткіл жан дүниеңмен, мынау ой санаңмен дегендей жасаған дүние ол, ойлаймын. Оңай болмайды, және көрерменнің жүрегінде қалады ғой деп. Сізді тамаша актриса ретінде танытқан театр ма жоқ, әлде тамаша ойын сауық отауы ма? Мысалы, театрға келетін көрермендер театрда бағасын берді, қай рөлдер болмасын, айтыр жаныңды берген екен. Бірақ танымал қылған енді тамаша телевидение, одан және де ол кездерде телеспектакльдер осы ғимаратқа келмегелі көп жыл болыпты деп отырмын ғой, ол кезде шықпайтын біз осы жерден. Мынау бұрынғы ғимаратқа Қазақстанның жаңа осы жерге хабарға келе беретін біз. Телеқойылымдар болатын, неше түрлі жаңа жылға арналған хабарларды бәрін осы жерде. Олардың да арқасында танымал болған болуымыз керек, және де жаңағы неше түрлі қазіргі нетіміз 2 жыл сияқты шоулар өзіңіз білетін енді. Ол бір ғана жалғыз ғана театр емес. Жан жақты бол, алты бақан болды ол кезде. Сөйтіп-сөйтіп айтыр, бірде болмаса, бір жерде болмаса айтыр. Мысалы, елде отырған көрермен бізді театрға келіп көрмейді ғой. Сондықтан енді естіп біліп атса, бүгінгі дейін мысалы айтыр, біреу болмаса, біреу білсе, мен ойлаймын, ол телевидиннің дарқасы, киноның дарқасы деп. Тамаша енді өзіміз айтып отырған алғашқы экранға шыққан күннен ақ көрерменнің жүрегін жаулады. Тамашада сіз қайталанбас образдарды сомдадыңыз, сол кездегі сіздің образдарыңызды көрермен әлі күнге дейін қайталады, әзілдеріңіз де. Сіз өзіңіз тамашадағы сол кездегі танымалдылығыңызды қалай сезіндіңіз? Айтып отырмын ғой, танымал болудың да қиын жағы да бар, жақсы жағы да бар кейбір кезде жаңағы. Ой, апай келіп қапты ғой, сізді білеміз, сағындық, көрінбей қалдыңыз деу де мүмкін. Кейбір кезде балалар мысалы, ой, апай, сізден мен көбіне таксимен жүрім, сізден тиын-тебен алғанымыз жат қой, былай апарып тастайық деп те жатады. Мысалы, айтуыр, қуанышпен қарсы алып атады. Көп дүниені өзіңе танымал болғаннан кейін рұқсат ете алмайсың, үлкен жауапкершілікпен жүресің да. Халықтың алдына шыққаннан кейін мысалы артық сөзіңе дейін бақылап тұрасың, қимыл әрекетіңе дейін отырыстырсыңа дейін. Таяуда Ғабит Мүсірепов атындағы балалар мен жасөспірімдер театры келіндер көтерілісі шығармашылық сапармен Павлодарға барады екен. Сіз басты рөлді ойнайтын шығарсыз. Осы қойылымдағы рөліңіз жайлы айтып берсеңіз, және сапар туралы айтып өтсеңіз. Иә, біз мынау Ғабеңнің театр атындағы театрымыз. Сондықтан биыл 69-шы маусымымызды ашамыз, келесі жылы 70 жылдығымыз, енді Ғабең ауылына сол жылы барамыз деп отыр едік, енді қазір жол түсіп тұр, сондықтан Ғабеңнің еліне бара жатырмыз, Қозы көрпеш, Баян сұлу спектаклімен ашамыз, одан кейін Петропавл қаласына барамыз, екі бастос, үш қаланы аралаймыз, сол Қозы көрпеш, Баян сұлу, келіндері көтерілісі, және Мұқағали ағамыздың өлеңдерінен құралған поэтикалық қойылымымыз бар, мен ұмытылмаймын деген сол спектакліміз бар, және де өзіміздің көрерменіміз мынау мектеп оқушыларына
Ергужектик спектакль назвал. Сол, когда халаса, ерма ексенши, крвиектен, вот снадин, сол, джолдаволамс, елде, сол, халалардун, курмендер, неклакак, спискелирадам. Лидия Ханым, енді бұл театрдан бөлек, сіз қазір таңда кинофильм, телехикаяларда түсіп жүрсіз, осылар жайлы айтып өтсеңіз. Жас кезімізде, сіз қазақ қоқсамайсыз деп киноға өтпей қалатынбыз. Бірақ басқа ұлттың қыздары өтіп жатыр дейді. Қазір енді үлкен апаларға бір әжелерге барсаң, да өтпей қаласың, қызықтан қаласың енді. Осыдан екі жыл бұрын әуреленге түстім. Бір комедиялық рөл екен енді ол. Жақсы фильмдердің ауыл туралы, ауыл өмір туралы жақсы фильмдердің бірі болып шықты енді. Ал енді кейін кезде сол бажаларға бір-екі күн түстім. Одан орысша балалардың, жастардың өзері деген телехикаясы бар. Онда да. Және де соңғы түскені мен Сырғалымның екінші маусымында мен өзі басқа кішкентай ғана бір рөлге көрініп едім. Оны таңертең қабылдатты, түстенген кешке жақын хабарласты. Сізді жаңағы қызметіңіз жоғарылаттық, ол күттай рөлден сізге бір үлкен рөл бұйырттыр деп. Сонымен бір айдай осы жазғы демалыста не істеймінді деп еді. Әйтеуір кішкене көңілді алаңдатуы бар, өмірде неше түрлі жағдай болады ғой, бір жағдайлар. Басқа да уақытым босқа кетпесін, бір жағынан қаражат болсын деп әртүрлі жағдайлармен сол киноға келісім бердім, сол түсіп шықтым. Банкының үлкен бір басшыларының бірінің рөлі, қалам бір серік қызы деген. Енді оны көрумен өз көре жатар. Сырғалымның бірінші маусымын жаман болған қосай, жаман болмағанға қосайды. Ал қазір енді сол екінші маусымында сондай бір жаңа кейіпкерлер бар. Сол көрумендер енді. Қорқып отырмыз көңілден шықса екен деп. Өйткені театрда бір бөлек та енді экран бір бөлек қой. Енді көрерменнің көңілі шат деген үміттеміз. Өйткені театрда енді сол келіндерден кейін аса көп жұмыс болмай қалды. Содан кейін енді қай жер шақырады сол жерге енді жүгіреміз енді. Дұрыс, түсінікті. Лидия ханым, бүгін студиямызға келіп, керемет сұхбат беріп, ән тартып өткеніңізге алғысымызды білдіреміз. Өзіңізге шығармашылық табыс, денсаулық тілейміз. Ал құрметті көрермен, біз хабарымызды әлемнің мәдени жаңалықтарымен әрі қарай жалғастырамыз. Франкфурттағы өнер мұражайының тарихшылары үш өлшемді сканер арқылы осыдан 500 жыл бұрын жасалған көне жәдігерді қағазға басып шығарды. Cult Lab 3G машинасы заттардың көшірмесін санаулы минуттардың ішінде шығара алады. 3G сандық құрылғыларға қарағанда бұл аппарат автоматтандырылған жүйеде жұмыс істейді. Егер бұрынырақта мүсінді өңдеуге жарты күндей уақыт жұмсалса, енді нысанды сканерге салып бірнеше минутта қағазға түсіруге болады. Сандық үлгіде жасалған нысан формаларынан сыртқы құрылымдағы көзге көрінбейтін сәттерін анық көруге болады. Ғалымдар көне заттарды ары-бері тасымалдамай-ақ енді нақты көшірмесі арқылы басқа қалада отырып зерттеу жұмыстарын жүргізе алады. Ал түпнұсқасы мұражайда сақтаулы болады. Бұл революциялық технология. Көне заттардың ұзақ сақталғанын қаласақ, осы технологияны кеңінен қолдануымыз керек. Біз заттардың бүлінген жерлерін қайта жасап зерттеулер жүргізе аламыз. Осы құрылғының көмегімен бөлшектерді жинастырып, бұйымды қалпына келтіреміз. Бұл керемет мүмкіндік. Ғалымдардың сөзіне қарағанда, сканер сатылымға келесі жылы шығарыла бастайды. Теңіз толқынымен аяғыңызға құмның жанасуы нағыз демалыстың әсерін береді. Жапонияда компаниялардың бірі өз қызметкерлеріне тропикалық демалыс сыйлауды жөн көрген. Құмнан жасалған кілем 3G проекторы теңіз толқынын кеңседе отырып-ақ сезінуге болады. Компания директоры Сачиро Минами қызметкерлерге қарбыз бен жеңіл сусындар әзірлеп қойған, тіпті гитарада жағажайдағы кешке дайын тұрғандай. Мұна бөлмені қызметкерлер демалу үшін пайдаланғанын қалар едім. Бұл мамандардың аздап жұмыстан демалуына, жаңа идеяларға шабыттануына септесет деген ойдамын. Сонымен мұндай тәсілді жүзеге асыруға кіріскен компания 2 тонна құм жеткізген. Құрметті жаңалыққа жаның құмар көрермен, Алматыдағы Алатау инновациялық технологиялар паркінде елімізде бұрын соңды болмаған инновацияларды қолда орталық ашылды. Тақырыпты әртестеріміз тарқатады. М
Мұнда келген инновациялық жобалардың авторлары небәрі 3 күн ішінде өздерінің жаңалықтарын арнайы кеңестің сараптамасынан өткізіп, оған қажет құжаттарды рәсімдеп, мемлекет тарапынан көрсетілетін қаржылай қолдауға ие бола алады. Жақында президенттің жарлығына байланысты осы парк инновациялық технологиялық паркінде автономный кластерный фонд ашылады. Сол автономный кластерный фонд ашылғанда автономный кластерный фонд өздерінің проектілерін қабылдайды, сол проектілерге ақша бөлінеді. Сол бұл біз үшін өте жақсы қолайлы жағдай. Орталық бірнеше блоктан тұрады. Инноваторларды қолдау кеңсесінде бағыт бағдар берілсе, келісім шарт бөлмесінде өнімді нарыққа шығару мәселесі шешіледі. Ал қалған екі бөлім кездесулер мен конференцияға қолайлы жағдай жасап, тегін байланыс желісі орнатылған жұмыс орындарымен қамтамасыз етеді. Мұндай орталықтың ашылуы елімізде технологиялық даму үдерісін үйлестірумен айналысатын ұлттық агенттік үшін өте маңызды, дейді мамандар. Орталықта тіркеліп, сараптамадан өткен инноваторларға ұлттық агенттік қаржылай қолдау көрсетеді. Атап айтсақ, өнімді нарыққа шығару, құрал жабдық алу, өзге елдерден мамандар шақырту сияқты мақсаттарға мемлекет тарапынан гранттар беріледі. Орталық ашылған күні-ақ алғашқы инновациялық жобаларымен келген 8 компания өкілін қабылдады. Осы уақытқа дейін Алатау инновациялық технологиялар паркінде 158 қатысушы компания тіркелген. Шын мәнінде бұл орталықтың жеке кәсібін жаңадан бастаған кәсіпкерлерге тигізер пайдасы өте зор болмақ. Қазіргі кезде тың идеялары бар адамдар неден бастарын білмей шарқ ұрып жүр. Міне сондай дарынды жандарға кездесулер, дөңгелек үстелдер мен конференциялар өткізетін алаң өте қажет. Жаңа орталықтың бір бұрышында Медеу ауданына қарасты Алатау елді мекенінің тұрғындарына қызмет көрсетіледі. Олар өздеріне керек құжатты рәсімдеу үшін енді 20 шақырымдай қашықтықтағы қалаға сабылмайтын болды. Алматының мәдени өмірдегі ең үздік шаралардың бірі Арбат Фест 2014 жобасы өз көрермендерімен 5-ші рет жүздесіп отырғанын жақсы білеміз. Жыл сайын Алматы тұрғындары мен қонақтарын заманауи өнер туындыларымен тегін таныстыратын дәстүрлі фестивальдің ауқымы кең. Әлем театрлары, әйгілі суретшілер, өнертанушылар бас қосатын осынау мерекеде көптеген көрмелердің шымылдығы түріліп, жаңа қойылымдар тұсауын кесіп, қысқа метражды фильмдер де жұртшылыққа жол тартады. Осылайша Алматы көшелері бір ай бойы ашық аспан астындағы заманауи театр сахнасына айналып отыр. Арбатта өтіп жатқан сахналық қойылымдар жайлы әріптестеріміз тарқатады. Достастықтың мәдени астанасы атанған Алматыда іс-шаралар екпіні еселей түсті. Жаңа жобалар жүзеге асып, дәстүрлі шаралар тың серпін алды. Осыдан 5 жыл бұрын қаламыздың мәдени салтына енген Арбат Фест фестивалі жыл сайын қызықты қойылымдарын ала келеді. Тамыз айынан тамыр алған фестивальдің кезекті саны бірқатар перформанстармен жалғасты. Бұл жолы суретші аспаз атанып кеткен австралиялық Рене Штесл досыма арналған сорпа деп аталатын тағамын дайындайды. Бірақ бұл әдеттегі ас ішу емес, мүлдем бейтаныс адамдар арасындағы нағыз тіл табысу әрекеті болмақ. Вы знаете, интересный опыт. Дәл қазір Рене Штеслдің перформансы өтіп жатыр. Мұнда ол өзінің арнайы жасаған сорпасымен бүкіл Арбат жұртының асқазанын майлауға шешім қабылдапты. Және жай ғана қарын қамы емес, адамдар арасындағы таныстықтың ерекше бір тәсілін ойлап тапты десек те болады. Себебі мұнда бөгде адамдар қарама қарсы отырып, күрделі құрылғылармен бір-бірін тамақтандырады. Эстафета итальяндық суретші Сальвадор Вивианоға берілді. Ол өзінің музыкалық хореографиялық перформансымен Арбатты тәнтетті. Балет белдемшелерін киген бишілер классикалық әуендердің сүйемелдеуімен заманауи хореографиялық композицияларды орындайды. Классика мен модерн стилін біріктірген бұл шоу келушілер үшін ерекше күлкілі әрі әсерлі болды. До этого был перформанс Рене Штелса, это австрийский артист. Бұл перформанстардың көрермендері жоқ. Себебі әр көрермен бұл қатысушы. Сальвадор өзінің перформансында адамдарды жинап олармен билейді. Бұл классика мен заманауи өнер қосылған көңілді көрініс болып табылады. Әлбетте мұның барлығы тұрғындар көңілін аулау үшін жасалған дүние. Фестиваль аясында өтіп жатқан осындай шаралар қала өміріне мазмұн берумен шектелмей, адамдар арасындағы достық пен ізгілікті тереңдетуге жол ашады. Өйткені бүгінгі қоғамдағы ең үлкен жетіспеушілік бұл адамның адам алдындағы қарапайым қатынасы.
Міне қыркүйектің ғажайып таң атты. Бүгінгі жоспарлаған істеріңіз жүзеге асып, сәттілік серік болсын өздеріңізге. Біздің таңғы жүздесуіміз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.